Түрік үкіметінде Анкарадағы жарылыстарды екі жанкешті жасады деген дәлел бар. Мұны бірер сағат бұрын осы елдің премьер-министрі Ахмет Давутоғлы мәлімдеді. Бұған дейін Давутоғлы шабуылдарды Даиш қарулы тобының ұйымдастырған жайлы күдік бар екенін айтқан еді. Естеріңізге сала кетсек, жарылыстар сенбі күні болып, ресми мәлімет бойынша 97 адам қаза тапты. Алайда Күрдшіл халықтық демократия партия лидерінің дерегіне сүйенсек, құрбандар санын 128-ге жеткізіп отыр.